Алматы облысындағы Алагөл ауданындағы мемлекеттік табиғи қорында жарылыс болып, бір адам қайтыс болды. Тағы төрт адам жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер олардың жағдайы ауыр дейді. Бұл Алакөл мемлекеттік табиғи қорығында болған жағдай күндізгі үштер шамасында автоцистернаның сорғышына жөндеу жұмыстарын жүргізу кезінде жарылыс болып 8 адам зардап шекті. Олардың жетеуі осы қорықтың қызметкерлері. Ол жерде подшипниктің насостан ішіндегі подшипниктің жарылу себебінен адамдар 8 адам ауруханаға жеткізілді. 8 адамның біреуі ауруханада қайтыс болды. Оның жарылыстан алған жарақатының қатты болғаны соншалық қолын жұлып жіберген. 4 науқастың үшеуіне түскен кезде ота жасалып, қазіргі таңда реанимация бөлімінде емін алды. Қазіргі таңда 4 науқастың жағдайы тұрақты ауыр. Қалған үш науқас травматология бөлімінде. Дәрігерлердің айтуынша, зардап шеккендердің ең кішісі 24-те болса, үлкені 66 жаста. Осы 66 жастағы азамат жан тапсырған. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы.